Осы бәрі алдар көшеден астан құп жоқ. Айдағы, менің тұрлағыма да тұрмай. Адамды қалай алдау керегім менен үйленсе де болады. Міне, мысалы, базарда отырсам бірім келіп, қадірлі бай еке, базардағылардың бәрін білесің ғой, жұмыстап көмектеш. Мен оған егін іздемеймін, 100 теңге берсең тауып беремін. Бір-екі күн өткенде оны біреу қап басуға жұмысталады. Ол жұмыс деп жүріп осы қызметке тұруға болысқан мен деп ойлай. Маған жолығып, ой рахмет байеке деп алғысын жаудырады. Немесе үй шаруасына байланысты бірдеңе істеу керек болса, жалданушыны шақырып алып, сені бір жылға қызмет қалайын деп. Бірақ алдымен 3 күн тегін қызмет көрсетесіз. Жақсы жұмысты алатындығымды мен тексеруім керек қой дейін. 3 күн бойы тынымсыз жұмыс істеп жүрген әлгі неме маған жағамын деп бәрдігін жасап отырса. Бар жұмысты бітіргенде мен оған жоқ, жұмыс істегенің маған ұнамай, басқа адам жалдаймын, боссын деймін. Сонда 3 күн тегін жұмыс істегенін өзі де аңғармай, ол бейшара жөніне кетеді. Әй, сендер алдар көзені құл дейсін, менің қасымда ол әлі ала ғой. Міне, келіп те қалдық. Сонымен жеркіндігі осында ма? Е, осында. Міне, мынау тас, мынау ағаш. Дәл екеуінің ортасында болады. Әй, оны қайтесің жердің күндігін? Оны тапқан адамға хан бір қап алтын беремді. Әй, онда не ғып тұрмыз? Кел, екеуміз бірге іздей. Міне ғажап, жер күндігі деген қандай болады? Осындай кішкентай қарадақ, қартадақ сияқты, қайда жоғалған түсінбейді? Ай, егер жер күндігін мен тапсам, хан бір қап алтынды маған да береді ме? Әрине, кім бірінші табады, алтын соныкі болады. Достым, белгіреш, мені мынау ағаштың үстіне мінгізіп жіберші. Жер күндігі қайда жоғалған үстінен қарап тұрып іздейін. Әй, жоғы, одан да ағашқа мен шығайын. Жер күндігін мен тезірек табарым. Әмбейлі, ағашқа шығам десең шыға бер. Мен онда мына ешек үстінен қарап көрейін. Әй, тоқта, әй, сен қайда барасын, әй, әй, тоқта, әй, оңбаған, әй, оңбаған, тоқта, әй. Қош болсын, бөлге, әй, жер күндігін тапсаң, ханға алдар көсөден сәлем айт. Әй, туаяқ, әй, тоқта, алаяқ неме, тоқта, ой. Әй, тоқта дейді, әй! 40-шы сабақ. Едет бай и рассуждает, какой он славный обманщик, лучше самого алдара көсе. Бай өзінің қандай керемет айлакер, тіпті алдар көсенің өзінен асқан қу екендігін айтып, әңгімелесіп келе жатады. Рассказывает, как работников и на базаре, и дома обманывает. Базарда да, үйінде де қызметкерлерді қалай алдағанын айтып келеді. Тому, кто первым пуп земли найдет, хан обещал мешок золота дать. Жер күндігін бірінші тапқан адамға хан бір қап алтын берем деген. Решил бай на дерево залезть, чтобы пуп земли найти. Жер күндігін табамын деп, бай ағашқа шықпақ болады.
Пока Бай его искал, Алдар сел на его верблюда и уехал. Бай оны іздегенше, Алдар оның түйесіне мініп, шауып кетіпті.